Енді Астана деп жатырмыз ғой. Астана қаласы төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері өрт қауіпсіздік ережелерін тексеру үшін хостелдерге жоспардан тыс рейд жүргізді. Елордада жалпы саны 107 хостел орналасқан, оның 22-сі жабылып, 78 қонақ үй толық тексерістен өтті. Бұл бүгінге дейінгі статистика. Сонымен бірге қаладағы 5 ойын сауық орталығында оқу-жаттығу жиыны өтті. Басты мақсат – халықты ақпараттандыру, өрттің алдын алу, қауіпсіздік ережелерін ескерту. Ойын сауық орталықтарында қазір бізде акция жүріп жатыр. Қауіпсіз сауда деген тексеру нәтижелері бойынша әкімшілік жазаға тартылады. Хостел иелері және де бұзушылықтарды жою туралы ұйғарым табысталады. 377 өрт қауіпсіздік бұзушылықтар анықталды. 9 хостелда қазіргі таңда тексеріс жалғасуда.